Ұлттық банк елдегі айырбастау пункттерінің жұмыс уақытын шектеп оларға қойылатын талаптарды күшейтпек. Бас реттеушінің жаңа қаулысына сәйкес келер жылдың бірінші қаңтарынан бастап шетел валютасын қолма-қол айырбастау құқы бар пункттер таңғы сағат 10-нан кешкі 19:00-ге дейін ғана жұмыс істейді. Әр операциядан кейін олар клиенттің құжаттарын толығымен тіркеу журналына енгізуі тиіс. Мұнымен қоса айырбастау пункттерінің жарғылық капиталы кемінде 100 миллион теңгені құрауы тиіс. Ал мекеменің банктық есепшотында сол жарғылық капиталдың 20% көлеміндегі ақша жатуы міндет.